Шымкенттіктер «Таза Қазақстан» республикалық акциясының кезекті аптасыны өнегелі ұрпақ деген атаумен бастады. Немересін жетектеген қариялар тазалық шарасы аясында шаһардағы қарттар мен соғыс ардагерлерінің ауласын тазалады. Сондай-ақ достық ауласы шарасы да ұйымдастырылып, тұрғындар өздері тұратын көшелерді абаттандырды. Шымкентте бір ай бұрын басталған тазалық әлі жалғасып жатыр. Өнегел ұрпақ апталығына үлкендер жағы да атсалысуда. Рәтбек Амангелдіұлы Абай саябағында өткен тазалық акциясына немересін ерте келген. Өскелең ұрпақтың бойындағы отанға деген сүйіспеншілікті еңбекке баулу арқылы ояту керек дейді қария. Қазақта айтады ғой, мынау тазалық тал бесіктен деп жатады. Мына өнегел ұрпақты осы жастайынан тазалыққа тәрбиелесек, мен ойлаймын, келешекте біздің ұрпаққа бір саналы, таза мәдениетті жастар келеді деп. Шымшаһарда экоайлық аясында өтетін әрбір шараға ерекше атау берілген. Өнегел ұрпақтың ізгілігі атты шарада көпшілік жалғыз тұратын қариялар мен ардагерлердің үйлеріне барып, аулаларын тазалады. 100 жастағы соғыс ардагері Нина Егорқызының бүгін қуанышымен қатар құшағы гүлге толды. Мен барлығына зор денсаулық тілеймін. Ең бастысы елде бейбітшілік болсын, халқымыз аман болсын. Менің жасымды бере берсін баршаңызға, еліміз көркейе берсін. Бұл жерде таза Қазақстан дегенде өздеріңіз біліп тұрғандай, бұл қоршаған ортамыздың, тұратын ауламыздың, үйіміздің жалпы адамдардың бір-біріне деген қатынасының тазалығы, адамгершілік мәселелері, мораль мәселелері барлығы қамтылған дүние. Ал достық ауласы атты шарада бір көшеде тату тәтті тұрып жатқан көп ұлтты көршілер бір-біріне көмектесті. Тазалық шаралары білім ошақтарында да өтіп жатыр. Айта кетейік, экоакцияға қала әкімі Ғабит Сыздықбек те үнемі қатысып, шаһар тазалығын назарда ұстап отыр. Қанат Жүнісбеков, Жібек Жолы, Шымкенттен.